Иңізге игілік балы бізім телеқараушылар. Эфирде Қараша Шеркеш телерадио компаниядың нұғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова соңғы хабарларды береміз. Қараша Шеркеш Республикадың 100 йылық мерекесіне бағысланған амалама Москвада Кремль сарайында кең етіп байрамшыланды. Халық язушысы Имамали ұлы Суын Капаевтың 95 йылығына бағысланып Саулай Россиялық конференция озды. Икон халық ауының сыйлы яшаушылары Ережеп М. Арсланхан Жымакуловлар бұл екі икон мерекелерін белгілейділер. Балы қараушылар, бүгінгі беруімізде біз озған елдің тамамларын соғып, республикадың ем ноғайдың яшауында болған мәнелі ем белгілі амалламаларды еске аламыз. Қараша Шеркеш Республикадың 100 йылық мерекесіне бағысланған амалама Москвада Кремль сарайында үш қардаш республикадың, Адыгейдің, Хабарты Балқардың ем Қараша Шеркеш үртің ұйғынлануына бағысланған икон байрам озды. Толық хабар бізім алдыда репортажда. Ресейдің бас қаласы Мескуде болаяқ байрамшылау амаламаға бізім республика ертеден әзірленіп басылан. Мында болаяқ концерт юртымыздың 5 халқының еңді күшлі артистлері ем өнершілік коллективтері қатнастылар. Амаламадың басында үш қардаш республикадың халқыларының мерекелері мен Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин құтлады. Большая знаменательная дата и для вас, и для всей страны, для всей России. Үш қардаш республикадың, Адыгейдің, Кабардино-Балкариядың, ем Карачаево-Черкесиядың халқылары 1922 жылда өз автономияларын түзіп Совет Союзынан бірге оның қиындықларын да қуанышларын да бөлгендер. Икон егітлікті бұл халқылардың елшілері ұлы аталық қауғада көрсеткендер. Сөлігі еңіл болмаған уақытта да өкіметіміздің сақлануы үшін күресерділер. Сосы 100 йылдың ішінде сіз икон йолды өткөсіз, ем алдыға өрленуге ұмтылысты тоқтатпайсыз, деді Владимир Путин. Үш республиканың басшылары өз сөздерінде Ресей Федерациядың басшысына олардың йұртларына айырым ес бергендері үшін разылықларын білдірділер. Бізім республиканың басшысы Рашид Тимрезов йұртымыздың халқыларының өткен өрлену йолары ақында айтты. Бүгінгі уақытта қайдай тармақларға айырым ес берілетінін белгіледі. Ровно 100 лет назад с обретением государства перед многонациональным народом Карачаево-Черкесии открылись новые возможности по развитию региона во всех сферах жизнедеятельности. Экономической, культурной, спортивной, научной, духовной. Культурная интеграция с многонациональным народом России стала мощным импульсом для развития национальных культур. Кремльде болған икон концерт программада республикадың айтылған өнершілік коллективтері ем сыйлы артистлері қатнастылар. Программады ашқандардың санында бізім Қараша Шеркеш телерадиокомпаниядың башысы Светлана Газиева, ем хабарларды ерістуші ерші Ярослав Шекланов. Ноғай саниятын Кремльдің сахнасында Қараша Шеркеш республикадың сыйлы артисті Айна Черкесова көрсетті. Ол ақ шалуден бұрынғы ноғай ерді ерлады. Бүгін Москвада Қараша Шеркес республикамыздың 100 жылдығын белгілейміз. Әр мүлетке де, бізім республикада ешеттен әр мүлетке де егілік сағынамыз, берекет сағынамыз. Республикамызда көп әру затлар етіледі, со етілген затларды Москвада да көрөділер. Біз мұннан қаладан Қараша мүлетке, әр мүлетке де ешеттен Қараша, бізім республикада салам береміз Москвадан. Фарида Сидахметова, Али Бостанов, соңғы хабарлар. Қараша Шеркеш өкіметлік университетінде республикадың халық язушысы Имамалидің ұлы Суын Капаевтың 95 йылығына бағысланып Саулай Россиялық конференция озды. Карачаевск қаласынан Рабиат Кокавадың репортажы.
Ноғайдың белгілі әдебиет классигі Суин Имамалиевич Капаевтың 95 жылдығына бағысланған Саула Россиялық ілмі-практикалық конференциядың мәнісі мөлшемі бек екен. Амалламады ұйғынлаушылар Умар Алиев атлы Қарашай Шеркеш Өкімет Университеті Эм-Россей Ноғайлардың федералық мәдениет автономиясы. Әлімі конференцияда Рәсейдің түрлі қалаларынан, емиұртларынан келген әлімлер, әлімі тергеу әм білімлендіру орталықлардың, жоғары оқу отанлардың, әмі орта мектеплердің оқытушылары қатынастылар. Барысы 100-ге жуық қонақлар. Имамалидің ұлы Суин Капаев 20-шы өмірдің ноғай әдебиетінің классигі. Оның яратушылығында ноғай фольклорының әдетлері икон тарихы болған ноғай мүлеттің яшауы, түрлі тармақлардың әдемлері бай художестволы дүниесі. Бұл қыралымызда Россия халқыларының маданият асабалығының елі деп белгіленген. Қарашай Шеркеш Республикаға 100 ел толады. Қарашай Шеркеш Ілмітергеу институтына 90 ел. Сонда әлде Қарашай Шеркеш Өкімет университетінде Суин Имамалиевич Капаевтың 95 елігіна бағысланған Саулай Россиялық Ілмітергеу конференцияды озғару, әлігі заманда мүлетіміздің алдында тұрған сорауларды ортаға салмаға амал береді, деді өз сөзінде конференцияда жүргізуші Қарашай Балкарин Ноғай филология кафедрадың профессоры, филология ілмілерінің докторы Насыпхан Суюнова. Иылғанларға қошылау сөзлері мен конференциядың құлығына етіміз сағынып, кішігі будың проректоры Марина Кубанова, Ноғайлардың федералық маданият автономиядың басшысы Валерий Казаков сөйледілер. Баспа министрінің орынбасары Ислам Хубиев иығы қаварман бөлісті. Тезден Суин Капаевтың 400 бет болған кітабы дүния көрік. Қарашай Шеркеш Республикадың Ілмітергеу институтының басшысы Рамазан Хагапсов, Россиядың Ілмі академиядың Дагестан Ілмі орталығының профессоры Магомед Магомедов, язушының қыралымыздың әдебиетінде еткен қосымы, қалдырған қалын ыза ақында айтып, оның шығармаларынан үзікілер оқыдылар. Астрахань ноғайлары Суин Имамалиевич Капаевтың асарларын сүйіп оқидылар. Оның кітапларына таянып тілді үйренеділер, деді өз сөзінде Астрахань ноғайлардың ноғай маданият орталығы деген ямағатшылық қозғалыстың етекшісі Ильдар Ильмухамедов. Ұзақтан келген қонақ, жоғары оқу отанға сауғалар ұзатты, сондай болып Суин Имамалиевичтің ұлы язушы Иса Капаевке ноғай маданият орталығының атынан күмістен ясалған байрақ белгісін сауғалады. Махачкаладан келген әлім Фания Кусегенова Суин Капаевтың шығармаларының ноғай әдебиет тарихында орны, фольклор әдетлері ақында толы хабар берді. Қарашай Балкарин ноғай кафедрадың доценті Софият Кукаева язушының қара сөзбен язылған тіл байлығы ақында айтты. Филология ілмілерінің докторы профессор Петр Чекалов язушы Джигутановтың Лаба деген романда ноғай сюжеті ақында қызықлы білдірулерді етті. Тереклі мектеп орта мектептің оқытушысы Насыпхан Джумаева Суин Капаевтың ноғай үй кітабының оқу программасында орны ақында хабарлады. Суин Капаев бізім әдебиетіміздің классигі, бізім халқымыздың міне деген язушысы, язушысы дегенім оның ішінде шайырлығы де оның бәр еткен істері де кіреді. Ол алдыңғы орынды алады бізім 20-шы әдебиетімізді. Оның әдебиеті язған міне шығармалары арасында белгілі орынды бізім халық ауызлы мәйратушылымыз алады. Конференциядың қатынасушылары КЧГУ-дың ректоры Таусултан Узденовқа бөманелі амалламады ұйғынлағаны үшін разылығын білдіріп, университет ноғай тіл әм әдебиет оқытушыларын шығаратаған сыңар жоғары оқу отаны екенін белгіледілер. Конференциядың барысында республикадың білімлендіру әм ілімі министерствасынан, Россияда әм оның тысындағы ямағатшылық орталықлардың атынан құтлау телеграммалар түстілер. Айтпағы Түркия үкіметінде Суин Капаевтың «Ноғайдың үйі» деген кітабы дүния көрік. Оны түрк тіліне Джемил Сүтбаш көшірген. Конференциядың ілмі кесегі біткен соң, елғанлар Аштархан, Дагестан әм Қобан ноғайлардың саз программасын сүйіп қарадылар. Айтпаға ершілар әм сазшылар қылқовызда ойнадылар, домбыра шалдылар, үйректі өр өткен ноғай ерларын ерладылар. Бозтырғайым, бозтырғай, ерлап яңды яйнатын.
бір байрам болып қалмай, үлімі елісті болды икон. Неге десең, үлімі докладлар айтылдылар, үлімі айқасу болды. Ян-яқтан келген қонақларымыз осы бізім озғарған амалламызды көркілі етті, іштелігін терен етті сосы затын, бізге көңіл берді. Албыда да сосындай амалламалар етіп, бізім маданияттың міне деген адемлерін, бізім маданиятты үстірген адабиятқа күш берген адемлеріміздің, ақсақалларымыздың атын үйретпеге сосындай амалламалар ярдам етеділер. Рабят Кокова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Сый белгісі ордендің иесі Қарашай-Шеркеш гуманитарлық тергеу институты өзінің 90 йылық мерекесін белгіледі. Бұл бек терен мәнелі ізлеулер ісін жүргізген әлімлерді республиканың басшылығы, ямағатшылықлар, ем өнершілік әрекетшілер құтладылар. Толы хабар бізім алдыда репортажды. 90 йылдың ішінде бізім юрттың айтылған әлімлері әр кімі өзінің тармағында бейік етімізлер тапқанлар. Тарих, тіл, әдәбиет, саният, фольклор яғынан онлаған әлімі мақалалар язып. Ресейді ем оның тұсында халқлар ара әлімі амаламаларда қатнасып. Республикадың мүлетлерінің әлімі байлығын бізім әлімлер көрсетеділер. Сыйлы грамоталарды алғанлардың санында атақлы ноғай әлімлер, филология әлімлерінің докторы Насыпхан Суюнова, филология әлімлерінің кандидатлары Мариям Булгарова, Софья Кукаева, Мурзият Найманова, Аминат Капланова, тарих әлімлерінің кандидаты Аминат Курмансейтова, саният әлімлерінің кандидаты Айна Черкесова. Қарашай-Шеркеш ілімі тергеу, соң гуманитарлық тергеулер институты сосы елардың ішінде қайдай икон құлық етеді анақында, бүгінгі әлімлердің қосадан үліслері ақында институттың башысының ісін ергістуші Ирина Шербина хабарлады. Институт өз құлығын басалғанлай, оның әлімлері бізім ұлы өкметтің яшауыман айырлысыз болғанлар. Ұлы аталық қауғада көплері ядынларын бергенлер. Еңіл болман озған өмірдің 90-шы елардың өзінде институт өз құлығын тоқтатпан. Бізім ноғай әлімлер тарихке, фольклорға, тілге, ем әдебиетке бағысланған фундаменталық ілімі құлықлардың авторлары боладылар. Олардың ісілерінің мәнесі күннен күнге өседі. Бек қуанамыз бүгінгі байрамға. Неге десең, бізге ол икон үктім. Бары халықларға да үктім. Неге десең, біз өзім білгенімізше, біз көп құлық істетімізді білеміз. Бүгінгі бізім әлімлердің ететан құлықлары бек икон моделі. Неге десең, ол келеек ясларға, балаларға, өсейек ясларға икон яшаудың философиялық сораулардың мәнесінде шешпей болады. Неге десең, адемнің ішкі дүниесі бай болады. Тілді, дінді, әдетті, жолды білсе. Фарида Сидахметова, Алихан Лепшоков, Али Бостанов, соңғы хабарлар. Франциядың бас қаласы Парижде айтулы ноғай суретші Сражден Батыровтың «Елгезер» деп аталған көрсетуі озды. Оның официалық ашылу шілде айының 6-сында болды. Бізім алдыда репортажды қараңыз. Ұлы ноғай суретші, хореограф, шайыр, мүлет киімлерін тігуші Сражден Батыров бек қысқа яшау яшаған. Сау заманда ол өзіне «Елгезер» деп айтқан. Белкі бір заманда оның асарлары сау елді кезіп шығаяқларын сезген болар. Былтыр оның көрсетуі Брюссельде болды. Бұл болса, Сражденнің хатыны Ақлия Шадмурадованың күшімен бұл көрсету Парижде Россиядың посольствасында ұйғынланған. Сражденнен басқа болып, бұл көрсетуде оның оқушысы Кошалы Зарманбетов, МТА да бірнеше яс ноғай суретшілер, дизайнерлер қатнасадылар. Шілі айының 6-сында Францияда, Россиядың посольствасында орналасқан маданият емдің орталығында икон байрам озды. Саулай дипломатлар корпусы, Россиядың посолы Александр Зизулин, Россиядың ілімі емдің орталығының башысы Константин Волков, Франция яғынан Париждің 7-ші округының префекті Жозиан Гауде, суретшілер, Парижді ноғай диаспорадың елшілері, Францияда орыс театрының артистлері бұл көрсетуге йылдылар. Мұна қысқа видеодан көрінеді туристлер, ем Париждің яшаушылары Ақлаяға сосы әлемет көрсетуді әзірлегені үшін өз разылығын білдіреділер.
Такие люди рождаются раз в тысячу лет. Merci, Aklia. Thanks very much for this exhibition. C'est passionnant. C'est un peuple que nous ne connaissions pas du tout, Nogai people. It's really wonderful exhibitions. And I'm so happy to meet you and thanks for your explanations. Thank you, Aklia. Фарида Сидахметова, Мария Наташева, соңғы хабарлар. Сөйлі болса, рекламадың заманы. Каждому блюду свой соус Байсад. Байсад. Бесконечно вкусно. 585 золотой. Лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотой подвес с бриллиантом и изумрудом всего от 4680 рублей. Лучший момент сейчас. 585 золотой. Торговый центр «Смирнов Мебель» представляет ведущие бренды России, Белоруссии, Турции, Азии. Огромный выбор, высокое качество и цены вас непременно порадуют. Примите наши поздравления с наступающим Новым годом и Рождеством. С удовольствием дарим вам реальные скидки 15% и 30%. Ждем вас по адресу Черкесск, улица Энтузиастов, 21. Скидки действуют до 14 января. Подробности у продавцов торгового центра. Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка на Кругу. Город Черкесск. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-92-00. Леша практически сразу пошел в военкомат, потому что понимает, это важная задача – защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьи мобилизованных. И поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтерские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов. Грязевые ванны, дизайнерский наряд, древние артефакты и пол, который лава. А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти. И поэтому размеры ставок и льготы зависят от места нахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога – транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Озған елда біздің республикадың бөлетілер ара баспа емкөлемлік білдіру министерствасымен бір кесек проектілер таралтылғанар. Олардың ішінде яңы кітаплердің баспалануы да болды. Оның ақында алдыда хабарласуды.
Елдің соңында біз қадейді бір тамамлар соғамыз. Сонан себеп сіздің құлық ақында айтқанда, мүлетлер ара, достықлар, айқасуға қаратылан құлыңыз ақында айтқанда, ар бір баладан алып, иконге шейм сіздің құлыңыз қаратылған соту ма? Міне, балаларға не сат етілінген сізде? Балаларға, школда оқыған балаларға, оқытушыларға. Міне, былтыр бір ару кітап шығарғамыз. «Сказки народов Карачаева Черкесии» деп айтылады. Сол кітапта Саулай Карашай Черкес Республикадың мелетлердің ертегілері орысша әм со ана тілмен салынған. Бұл былтыр, бұл екіншісі баспалануы шықты. Сау болсынлар, біздің ученыйымыз Суюнова Насыпхан, Кукаева Софият, Найманов Асан ноғайлардың ертегілерін, тақпақларды, ойынларды, ерларды жиып, мынадай ярасық бір ару кітабыны шықты, алтын кітап деп, мынау екіншісі баспалану, сізге подарака әкелдім. Сау бол Асхат, бек разымыз. Біз білеміз, былтыр сосындай алтын кітап шыққан еді, ама былтыр ол тек 500 экземпляр болып шыққан. Әлбетте біздің мүлетке, көп ұзақ ерлерге шашыраған мүлетімізге ол айлақты бек аз еді, алушылар да көп болдылар, қызықсынғанлар да көп болдылар. Бұл, яғни, сол кітап яңыдан баспаланған, соның ақына айтсаң кен, қай қадыр экземпляр болды, қайда ібергесіді. Еміне іштелігі ақында біраз ашқыласаң екенін тепізге. Әшеміне мұна кітап екіншісі баспалану, 1200 экземпляр шығарғамыз, дополненное переиздание дендей. Сол кітапты Аллах айтса Ноғай районға, Ноғай елге, Дагестанға еверікпіз, әм керуге бізім анда яшайтан балаларға, әм оқытушыларға. Үлестіріксіз. Әші. Іштелігі не зат кіргенді асқап? Мында ноғайлардың ертегілері, юмақлары, тақпақлары, бесік ерлары, балалардың ойналары, сон адизатлар дапалне айтып шығарғамыз. Сосындай кітаплар, мен білемін, сіздің құлыңызға, сіздің құлықшылардың ярдамынан шығады. Басқа тілдерде де, тек ноғай тілінде ту, басқа тілдерде де шықпа қырғыланам, шыққаным, қайда елде де? Әші, мұны кітап, алтын кітап, ноғайлар впереди планеты всей дейіндей, первый выпускы ноғайша шыққан. Бұл, мұны келік тайда, қарашайша шығияқ. Шерке шашыяқ, и Аллах хайтса, келік елда абазашат етерміз. Бары тілдерді де шыяқ, қызым. Айша, айша. Ел бойында озғарылған құлықларды тергеп қарағанда сіздің министерствоңыз қатынасқан, өзі әзірлеген, ұйғынлаған, ортақшылық еткен айлақта көп амаламалар оздылар. Олардың ішінде яс адамдарға, яс яуқаға қарарланған форумлар да бар еді. Соның ақынан біраз ашқылап айтсаң екен. Яс яуқа үшін министерство ел сайын форумлар, түгірі столларды озғарып тұрады. Міне, кеткен айда, октябрьде, архызда бізде межкультурный диалог форум деп озған. Онда Қарашай Шеркеш Республикадан, Қабарты Балқар Республикадан, Адыгеядан 100 яс адамдар қатынасқан. Сол кеткен форумда бізде эксперт болып, Қабарты Балқар Республикадан, Миннацтан министрі, біздің министерстводан, Минкульттан, Минмолодежь министерстводан, аппарат полномочного представителя президента в Северо-Кавказском федеральном округе Сонади экспертлер болған. Тада шақырған адамдардың православный исламдың әрекетшілері форум бізде региональный еді. Бұл со столетиемен министр айтқанман шақырғамыз, қоңысыларымыз бізді шақырғамыз. Адыгеядан, Хабарты-Балқар республикадан. Асхат, мне көп болмай, тек не өнер деп айтпа болақ, бізім Керу Кавказ академиясында, бізім Кавказ мүлетлерінің тарихына, маданиятына аталған икон, сонды форум болды, оны да сіздің министерствоңыздың қаршығымен озғарылды, соның ақынан айтсаң кен кімлер келген еді, қадей өлшемде еді, кімлер қатынастылар, қадей сұраулар тергелділер сол форумда. Әше мұны яңыларда министерстводың ярдымман Северо-Кавказский государственный академияда со форум кавказоведов деп айтылады осыды. Онда со тарихшылар, Кавказ мүлеттің тарихшылар жиылып, со проблемада абсуждайтып, 100 адам, 100-дан да көп адам қатынасқан. Онда незатлар қаралды да, тарих яқтан ма, маданият яқтан ма, қадесоралар бар еді? Основной тематикасы тарих,
маданет табылған, тіл табылған, основной тематикасы именно историклер жырылған. Милләтләрнең исләренә аталган сораулар әлбәттә салой кыралымызда өткөр кызыклы сорауларның берсе булады. Нигә дисәң, безнең кыралымыз күп милләтле кырал. Сондан сәбәп сезнең елчеләреңез, сезнең министерствоның башлыгы, елчелеге, олар да күп йөрдә уртакчылык итәләр. Сотымы менә яңларда да бер сондый яңалыгыңыз булды, соң аңлатсаң икән. Ашы ел саен безнең министрыбыз Кумуков Альберт Москвада булган форумга барады. Онда Саулай Россия министрлер жиылып, актуальные проблемы межнациональных отношений, гармонизации, межкультурного диалога. Сонади затларды обсуждает общие решения келедлер. Был бзым министрмыз зампредседателя правительства Джанибек Инучич Суюнов барган. О форумдын аты «Народы России» деп айтылынады. И со форумдын ішінде сбор жиын, министрлердің жиыны под председательством федерального агентства болот. Икон халк ауылының яшаушылары Эречеп М. Арсанхан Жымакуловлар был екі икон мерекелерін берледілер. Олар екеу 85 ясына толғанлар, М. Айел құрғанлары да 65 ел болады. Тол хабар бізім алдыда репортажды. Эречеп Атай М. Арсанхан Абайдың берекетлі үйлері бүгін шаушуға толы. Азбарда балалары, енлері, ем еншерлері ян яқтан ұйылғанлар. 85 ясларына толған болсалар да, Абай мен Атай саулықларына мұқаят. Олар сөлігі дейімді аулада құлық етеділер. Эречеп Атай болса, бүгін бүгешеді гантеллермен кәрлейді. Ақсамнан соң олар ас ішпейділер. Ем тыс құраларды өзгін емісілерге місетсінмейділер. Сосы Алимет Айылды байрамларман құтлама республиканың ем Ноғай районының ЗАГСының құлықшылары келгендер. Ноғай районының ЗАГСының құлықшылары өзлерінің башысы Ирина Анатольевна Каракаева манбірге Жымакуловлардың айелдеріне Алимет сауға олардың тұқым тереклерін ясап әкелгендер. Яс Эречеп пен Арсанхан 1955 елда Қарамырзай ауылында танысқанлар. Эречеп Хангиреевич ұзақ 3 жылға әскерге кеткенде Арсанхан оны сақлап тұрған. Эречеп болса Кушкада, Мажада әскершілік сүрген. Яшауда көп қиындықта болады, тынышлықта болады. Бір-біріңді аңлап яшасаң ару. Бек ару яшамыз Аллаға шүкір. Біз яшайдан уже 60 жылға барады. 6 июньде как раз 62 жыл толған. Балалары өстірдік, бір яс, бір қыз, Аллаға шүкір, оқыттық. Ясымыз екі институтта тауысты, исторический тауысты, оны соң Высшая академия тауысты Москвада. Эречеп Атайман Арсанхан Абай олары Мұхаммедпен яшайдылар. Мұхаммед Жымакулов Ноғай халқының алал олы, Афганистанның ветераны, көп елар ауыл администрацияның башысы болған. Сөлі республикадың офицерлер союзын етекшілейді. Өзі фермершілікпен кәрлейді. Мынадай күн мен көргенімге бек икон разыман. Едесің мен өзім бір бек бай адамды етіп санаймын. Атам мен анам екеуі де сауна дүниеде 62 ясына келді. Олардың яшауды менім көзім алдында кеткен кішкентай бала болып, неге десең, мен мына ясына келгенім, мына менің көргенім, мына бар затым сөйлегенім, атам, анам саулай, сол маға өздері қайтып көріп сағанына, сол бек икон разылығымды айтқым келеді. 65 жыл бірге яшау ол еңіл туыл. Әр әйелді өз қуанышларды, қиындықларды боладылар. Ама бір-бірін аңлау, сыйлау, ес беру әрдайымда бұйды бас орынды тұтады. Эречеп Атай сау яшауын ауыл хозяйствада қолық еткен. Арсанхан Абай болса, үйді қолында сылаған, екі балады, дөрт енді асыраған, сөлі болса, он еншеріні сүйініп яшайды. Сосы Алимет әйелді қуанышлар көп болсын. Фарида Сидахметова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Балы қараушылар, соңыман білдіру бөлігі өз құлығын бітіреді. Алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақылайды. Яқшылықпан қалыңыз.